мәселен таразда 10 гектар аумаққа егілген он екі түбі ағаш түгі қалмай қурап қалды бір жыл бұрын ғана 9 миллион теңгеге жоқ қаржы жасыл белдеу жобасына бөлінген болатын алайда бүгінде көшеттің тек 20 пайызы ғана тамыр жайған тараздықтардың тынысы ашылады деген аумақта қазір құлаған ағаш пен құраған бұталар ғана жатыр әу белдеу бағына су көлікпен жеткізіліп тұрған кейін арық арқылы суарылады жауаптылар жасыл желектің қурап қалған топырақтың құнарсыздығынан көреді күтім жасамаса қалай ол жапырақ жайып өседі бір мәрте мак екі мәрте ме ғана су құйды машинамен да бір екі ақ мәрте иә ешқандай мән берген жоқ бұған қалай ектік деп көңіл бөлген жоқ екті екті кетіп қалды деревья уже не выживают ағаштарды күтіп баптау жасыл ел тараз мекемесіне жүктелген болатын алайда олар көшеттердің өнбеу себебін топырақтың құнарсыздығы мен судың жетіспеушілігімен түсіндірді тіршілік нәрін қанып шпегендіктен көшеттердің көпшілігі құрап кеткен